Оралда ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесі өтіп жатыр. Жергілікті кәсіпкерлер тауарларын делдалсыз сатылымға шығарды. Дәл қазір аймақтағы тілшіміз Еркебұлан Смадияров бізбен тікелей байланысқа шықты. Еркебұлан, қайырлы күн. Жәрмеңкедегі баға айтарлықтай арзан ба? Қайырлы күн, әріптестер. Мен қазір Ықсанов көшесінің бойында тұрмын. Әдеттегідей жәрмеңке осы көшеде өтіп жатыр. Жаңа ғана саудагерлердің тауарларын қарап, бағаларды бағамдап шықтым және телефоныма жазып та алған едім. Мысалы, картоптың келесі 130-140 теңге, пияз 280-320 теңге, сәбіз 250-300 теңгеден екен. Ал сиыр етінің келесі 2300-2500 теңге, тауық еті 950-1100 теңгеден сатылып жатыр. Қазір менің қасымда қалалық кәсіпкерлік және ауыл шаруашылығы бөлімінің басшысы Миран Хайыров тұр. Миран мырза, мұнда қанша тауар өндіруші қатысып жатыр және жалпы базар мен сауда желілерімен салыстырғанда мұндағы баға қаншалықты арзан? Ассаламу алейкум, Еркебұлан. Бүгінгі күнде Ықсанов көшесі бойында ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі өткізіліп жатыр. Аталған жәрмеңкеге өңіріміздің тауар өндірушілері, шаруа қожалықтары және көтерме жеткізушілер қатысып жатыр. Бұл жәрмеңкенің негізгі мақсаты шаруа қожалықтарымызға тауар өндірушілерге мүмкіндік жасау, яғни өз өнімдерін тікелей халыққа делдалсыз ыңғайлы бағамен, яғни сату мүмкіндігін жасау. Сонымен қатар халқымызға да, халық осы Орал қаласының тұрғындары да ыңғайлы, яғни өзіне қажетті тағамдарын жаңағыдай ыңғайлы бағамен сатып алуға мүмкіндік жасау мақсаты. Бұл жәрмеңкеге шамамен 50-60-қа жуық тауар өндірушілер қатысып жатыр және бұл жәрмеңке халық арасында өте жақсы сұранысқа ие. Яғни делдалсыз қатысып жатыр ғой, иә? Әрине, делдалсыз, яғни орында тауар өндірушілерімізге тегін ұсынылады. Және сонымен қатар мына біздің бағаларға мониторинг жасап, сол қатысушыларға жаңағыдай бағаларды базар жаңағы нарықтағы бағадан 15% төмен ұстау мәселесі бойынша түсіндіру жұмысын жүргізіп, осы бағытты қадағалап жатырмыз. Әдетте арзан баға ол жәрмеңкенің бастапқы бірер сағатында ғана сатылады да, одан кейін қымбаттап кетуі мүмкін. Бағаны бақылауда ұстап ала аласыздар ма? Әрине, бізде жәрмеңке сағат таңғы сағат 8-ден 1-ге дейін болады. Сол уақытқа дейін біздер сол жәрмеңкені жаңағы бақылауда ұстаймыз, яғни бағаларын мониторинг жасап, түсіндіру жұмысын жүргізу үздіксіз жүргізіліп жатыр. Түсінікті, сұхбатыңызға рахмет. Қалада жәрмеңке наурыз айының ортасынан бері әр сенбі және жексенбі күндері өтіп келеді. Осы аралықта 140 тонна шамасында өнім сатылымға шығарылған екен. Мендегі ақпарат әзірге осы. Студия. Рахмет сізге. Айта кетейік, Оралдан тікелей байланыста әріптесім Еркебұлан Смадияров болды.